Террасет. Жерасты мектебі. Бұл жобаның керемет сипатына қарамастан, Террасет мектебі шынымен жер астында, Вирджиния штатындағы Рестон қаласында орналасқан. Бұл білім беру мекемесінің құрылғанына 40 жылдан асқан және ол 70-ші жылдардың ортасында Америка энергетикалық дағдарысқа ұшыраған кезде салынған. Ал қала басшылығы үшін өзін-өзі жылытатын мектеп таптырмайтын шешім болып саналды. Осы мақсатта олар жер үйіндісін алып тастап, ғимарат салып, оны қайтадан топырақпен жауып, мектептің өзін жылытып қана қоймай, ғимараттың салқындату жүйесін қамтамасыз етті. Мектеп тәрбиеленушілерін жер асты балалары деп атауға болады. Барлық жағынан алғанда, бұл американдық стандарттар бойынша классикалық білім беретін ең қарапайым мектеп. Сонымен қатар, туристік орында болып есептеледі. Камбоджадағы қалқымалы мектеп. Келесі, одан кем түспейтін білім беру мекемесі суда орналасқан. Алайда бұл аймақта бұл құбылыс ешкімді таң қалдырмайды. Өйткені үйлер, дүкендер және басқа ғимараттардың барлығы суда қалқып жүреді. Бұл Камбоджадағы Тонлесап көлінде орналасқан қалқымалы Кампонг Луонг ауылы. Мектепте 60-қа жуық оқушы оқиды. Оның 40-тан астамы жетім балалар. Олардың ата-аналары балық аулау кезінде қайтыс болған. Білім мекемесінде балалар оқитын және бос уақыттарын өткізетін бір ғана үлкен сынып бар. Балалар мектепке қайыққа онша ұқсамайтын арнайы тостағандарымен жүзіп барады. Бұл аймаққа келетін туристер бұл ерекше білім беру мекемесіне жиі барады. Сондықтан мектеп оқушылары тәттілер мен оқу құралдарының жетіспейтіндігін сезбейді. Кенелекен көшпенділер мектебі. Аленек Эвенг ұлттық округа, Якутия, Ресей. Бұл мектепте оқитын балалар бақытты. Бұл олардың заманауи білім беру мекемесі болғандықтан емес. Ата-анасымен бірге өмір сүруге және мектепте классикалық білім алуға мүмкіндіктері болғандықтан. Көшпелі мектепті оқушылар мен қызметкерлер саны жағынан ең кіші мектеп деп атауға болады. Мұндай білім беру мекемесінде 6-дан 8-ге дейін оқушы бар, онда 2-3 мұғалім жұмыс істейді. Көшпелілер мектебі спутниктік интернетпен жабдықталған. Бұл сыртқы әлеммен байланыс орнатуға мүмкіндік береді. Қытайдағы үңгір мектептері. Гуйчжоу Қытайдағы ең кедей провинцияларының бірі. Мұнда жаппай шөлдену салдарынан су мен тамақ үнемі тапшы. Ал ұзаққа созылған құрғақшылық адамдарды күн сайын өз өмір үшін күресуге мәжбүр етеді. Осындай өмір деңгейі әрине Гуйчжоу провинциясы тұрғындарының білім деңгейінде де көрініс тапты. Сондықтан көптеген балалардың мектепке баруға мүмкіндіктері жоқ. Қытай үкіметі тарапынан көмек күтіп отырмай, Гуйчжоу провинциясының оңтүстік тұрғындары үңгірдің ортасында жалпы білім беретін мектеп ашып амал тапты. Сөйтіп 1984 жылы әдеттен тыс оқу орны ашылды. Онда 186 оқушыға сабақ беретін 8 мұғалім жұмыс істеді. Білім алушылар үшін бұл үңгір нағыз білім ордасына айналды. Үңгір қолмен жасалған бірнеше құрылымдармен жабдықталған. Соның ішінде ағаштан жасалған сыныптар және оқушылар демалыс кезінде көңіл көтеретін баскетбол алаңы да бар. Үңгірдің ортасында оқу ыңғайлы деп атауға болмайды. Бірақ мұның да өз артықшылықтары бар. Таза ауа, хормен ән айтуға арналған керемет акустика, сонымен қатар биология сабағында өсімдіктер мен жануарлар дүниесін көрнекі түрде зерттеу. Өкінішке орай Қытай үкіметі 2011 жылы Қытайды үңгірлер қоғамы емес деп мектепті жабу туралы шешім қабылдады. Қытай билігінің уәделеріне қарамастан Гуйчжоудың оңтүстік аймағында лайықты мектеп сол қалпы ашылмады. Ал үңгірдің ортасындағы мектеп қазір тек туристік нысан ретінде жұмыс істейді. Копенгагендегі Аристат ашық мектебі. Бұл мектепті шынымен де заманауи сәулет өнерінің бір бөлігіне жатқызуға болады. Мұнда ғимарат қана емес, сонымен қатар білім беру жүйесі де классикалық мектептерден ерекше. Бұл білім беру мекеме ғимаратының қызығы да сол. Бұл жерде ешқандай сынып, кабинет мүлдем жоқ, барлығы ашық. Мектеп жүрегі ғимараттың 4 қабатын біріктіретін үлкен бұрандалы баспалдақ. Бүкіл мектепте жұмсақ дивандар мен пуфтер бар. Оларда оқушылар демалып, үй тапсырмаларын орындай алады.